барлығыңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге барлық ер адамдардың сүйікті пирогы, балық консервісімен дайындалатын пирогтың рецептісімен бөлісім келеді. Бұл пирогты менің жолдасым өте қатты жақсы көреді. Айына міндетті түрде бірнеше рет пісіремін. Соның рецептімен мен сіздермен бөліскім келеді. Сіздерге ұнайтына толықтай сенімдімін. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен пирогтың қамырын жасаймыз. Ол үшін ыдысқа қаймақты саламыз. Оның үстіне ас содасын салып, жақсылап араластырамыз. Одан соң майонез саламыз, жұмыртқа саламыз, және де тағы да жақсылап араластырамыз. Үстіне еліктен өткізілген ұнды салып, тағы да венчикпен араластырамыз. Біздің сұйық қамырымыз осылай дайын болады. Осындай сұйық болып шығады, әзірше шетке қойып қоямыз, қазір біз салмасын дайындаймыз. Салмасына біз қуырылған пияз қосамыз. Оны көбіктеп турап, табада майға жақсылап, қызарғанша қуырып аламыз. Одан соң шикі картопты алып, үкіштің үлкен жағынан өткіземіз. Картопты пісірмейміз, шикілей пайдаланамыз. Және де консервідегі балықты пайдаланамыз. Оның ішіндегі суын, майын төгіп тастаймыз. Ол бізге қажет емес, тек қана балығын пайдаланамыз. Оны бөлек ыдысқа салып аламыз да, шанышқымен үстін кішкене басып, езетін боламыз. Біздің салмамыз дайын. Балық, қуырылған пияз, піскен жұмыртқаны көбіктеп турап қоямыз. Және де үкіштен өткізілген шикі картоп. Енді біздің пирогымызды дайындаймыз. Ол үшін 24 сантиметрлік форманы пайдаланамыз. Қамырдың жартысын құямыз, жақсылап жаямыз. Ең бірінші қабат балықты салып шығамыз. Екінші қабат қуырылған пиязды саламыз. Оның үстіне үкіштен өткізілген картопты салып шығамыз. Ең соңында көбіктеп туралған піскен жұмыртқаны саламыз. Және де біздің қалған қамырымызды үстіне құйып, жақсылап қамырды жаямыз. Пирогты 220 градуста 20 минут пісіреміз. Піскен соң міндетті түрде суытқан дұрыс, бірақ видеода мен суытпай ыстық күйінде бірден кесіп жатырмын. Пирогтың иісі, дәмі өте керемет болып шығады. Қараңыздар, видеода өте ыстық болып, буы шығып жатыр. Соның әсерінен кішкене асты шашылып жатырған секілді. Бірақ егер суытып кесетін болсаңыздар, формасын өте керемет ұстайды. Пирог өте-өте дәмді болып шығады. Сіздерге міндетті түрде пісіріп көріңіздер дегім келеді. Сіздерге міндетті түрде ұнайтына толықтай сенімдімін. Егер видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк қойып, комментарий жазып қойыңыздар. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, өйткені әлі де көп рецептер болады. Сіздермен болған Гүлжанат.